ресейде шынара мобилизация жариялағаннан кейін сол елдің азаматтара өзге мемлекеттерге кетіп жатыр қазақстанға да көрші елдің адамдары келуі мүмкін осылай деген сенат төрағасы мәулен Ашымбаев біздің елге ол азаматтарға көшуге шектеу жоқ ресей мен қазақстан арасындағы келісімге байланысты шекарадан асырмауға құқығымыз жоқ деді айтуынша егер ресейлік біздің мемлекеттік органға келіп осында тұрғым келет деп рұқсат сұраса тиісті құжатты жинауы керек болады ал қажетті қағаздардың ішінде тастап кетіп бара жатқан елдің келісімі керек екен яғни ресейден кеткен туралы куәлігі оған ол мемлекет қарсы емес екені жазылған қағаз қажет какой то гражданин какой то другой страны егер әлгі азаматтың келген елінен рұқсат қағазы жоқ болса қазақстан оған ықтиярхат бере алмайды сондықтан ресейден келетін азаматтарға да бұл заң қатаң сақталатын болады келісім дегеніміз кету парағы онда тиісті қолдар мен мөрлер болуы керек